Рөлдерде Бурак Өзчевит, Неслихан Атагүл, Kaan Урганжоғылы, Күршат Алныачык, Орхан Күнер, Неше Байкент Зейно Эраджар, Мелиса Аслы Памук, Рүзгар Аксой Барыш Алпайкут, Хазал Филис Күчук Көсе, Гөкай Муфтуоғлы және Зерин Текиндор Бурак Серген. Жауапты продюсер Біләл Услу. Үйлестіруші Дойгу Кылыч. Дыбыс режиссера Исмаил Аладжан. Бас-оператор Толга Четин. Әкімші продюсер Толга Авшин Кая. Композиторы Тойгар Шықла. Сценарин жазғандар Өзлем Йылмаз, Аныл Еке, Бурджу Көргін Топташ. Продюсері Керем Чатай. Режиссері Хиляль Сарал. Шексіз сезім. Әмірдің жасырған сыры түрі бөлік. Жауап бер, Кемаль, жауап бер. Абонент байланыс аясынан тыс жерде. Дыбыстық белгіден соң хабарлама қалдырыңыз. Кемаль, ол үйге жолама. Саған үлкен қауіп төніп тұр. Өтінем, маған хабарлас, өтінем. Әке! Тынаш, апаң ұйықтап жатыр. Апамды үйге апарыңдар. Маған бер бәрін. Бейне жазбаларды көрдім. Сол түнге қатысты нәрсенің бәрін білем. Олардың ішінде ештеңе жоқ. Өзіңді біреулердің бопсалап жүргенін, және оны менен жасырып жүргеніңді қайда қоямыз? Бәрін бер маған. Бәрін қайтып бер, әке. Ақыры оларды алғың келеді екен. Онда әкеңнің тілін алуды да үйренесің. Кемаль, бәрі жақсы ма? Кемаль, ана үйге бармашы, өтінем. Ол үйде бірдеңе бар, бірақ не екенін білмеймін. Мен білем, Нихан. Мен білем. Бұл үйде әмірдің шешесі бар. Әмірдің шешесі?
Ол әмірдің 5 жасында қайтыс болған еді ғой. Демек, сенен бұдан да басқа жасырғандары бар. Сол түні. Сол түнді айтқанда ойыңа не түседі, Нихан? Өзім де біліп едім. Сол түн. Екеуміздің түніміз. Сол түні бауырыңа бірдеңе болды, бірақ сен оны маған айтпадың. Алайда оған көз жеткізудің басқа да жолдары бар. Бәрі Галип Кожоғылының қалтасында. Шындыққа көз жеткізуімізге азақ қалды. Оны жіпсіз байлап мына төсекке таңып қойғаныңа 25 жыл болды. Енді соны маған да істегін келеді. Мен бестеген, бәріне өзі кінәлі, тура сен сияқты. Сен де табаныңмен жер тіреп тұрғандай тайраңдайсың. Бірақ нокаут болуыңа бірақ соққы жетеді. Менімен жүр. Екеуміздің әңгімеміз әлі біткен жоқ. Менен жасырып, қызғыштай қорып жүргендеріңнің бәрі сол жерде, Нихан. Бәрі. Қайдасың? Тез айт, қайда екеніңді, мен де барам. Ешқайда бармайсың, Нихан. Ешқайда. Осының бәрін сенен талай рет сұрадым. Алайда сен маған бөгет болу үшін бәріне бардың. Сені шарасыз күйге түсіріп. Тіліңді тістеткен не екенін мен қалайда табам, Нихан. Кемал, жалынам. Ол флешкаларда не бар екенін білмеймін. Бірақ соңында бәріміз айықпас дертке шалдығуымыз мүмкін. Менің бар дертім сенсің, Нихан. Ал сенің дертің басқалар. Сондықтан сені жолатпайым. Сені бодан еткен не екенін табам. Еркіндігіңмен қайтадан қауыштырам. Өміріңді құтқарам. Мүмкін екеуміздің өмірімізді. Маған десең бәрін әкет. Бәрібір орнына басқалары келеді. Ештеңе өзгермейді. Сені бопсалап жүрген кім екенін табам. Таба алмайсың, әке. Таба алмайсың. Оның құрығызын. Бірдеңеге ұшырасам, жазбалардың бәрін прокуратураға беретін адам бар деді. Оны да табам. Мен таппаған нәрсені сен де таба алмайсың. Бұлай өмір сүре алмайсың. Ең сорақысы сен бұл сұмдыққа мойынсұныпсың. Бұл менің әлсіздігімді білдірмейді. Қайта мықты болғаным үшін бұлар қазір қолымда. Пайдаланып қалайын дейсің ғой, яғни. Өзіңе қару ретінде қолданылған жазбаларды кейін оларға қарсы қолдану үшін сақтап жүрсің. Сейфімнің кілтін кім берді? Жан-жағың ақша үшін бәріне дайын адамдарға толы. Менімен ойын ойнағанды доғар, әке. Жетер. Тыңда мені. Сен үшін соншалықты маңызды болғанына қарамастан мен бұларды қолыма түсірдім. Демек керек болса басқаларда қолды ете алады деген сөз. Сондықтан мен де қалады. Яғни мені қорғаған түрің бе? Сен өз-өзіңді қорғай алмадың. Мына флешкаларда олымның кісі өлімін жасырып қылмыскерге көмектескен туралы жазба бар. Бәрін асықпай біртіндеп қарап шығам. Содан соң сені кімнің немесе кімдердің бопсалап жүрген тауып сазайларын берем. Көресің. Саған да шешімдеріңе де түкіргенім бар дейсің бе? Иә. Мен қазір алдымнан көмекке зәру баланы ғана көріп тұрмын. Бұған дейін ол дәл осылай дәрменсіз боп көрмеп еді. Әке. Жауап берші, Кемал, жауап берші.
Әке, түсініксіз бірдеңелер болып жатыр. Не болды? Кемаль. Әке, Кемаль сол түнді зерттеуге шындап кірісті. Бірдеңе таптым дейді. Бірақ не екенін білмеймін. Әке, менің Кемальға бөгет болуым керек. Болды қызым, болды. Сабыр ет. Не болғанын басынан бастап түсіндірші. Ештеңе түсінбедім. Егер Кемаль Озанның қылмыскер екенін біліп қойса, Сені құтқару үшін оны полицияға ұстап береді. Дұрыс ау. Бірақ Кемаль бұны қалай біліп қойды, яғни оның не қатысы бар? білмеймін, әке. Бірақ флешкалар туралы айтты. Әмір жасырған флешкаларды. Қазір Галип ағада екен. Кемаль Әмір мен Галип ағаның керісіп жатқандарын көріпті. Бәрінен сұмдығы ол екеуі Әмірдің анасының үйінде деді. Әмірдің анасының дейсің бе? Жиырма 25 жыл бұрын дәл осы күні мені тәрк етті. Ал 25 жылдан соң әкем мынадай істермен мені тәрк етілгеннен бетер етті. Өз қаруыммен өзіме оқ атқысы келеді. Әмір көз жоғлы болудың өтеуін осылай өтеп жатырмын. Жападан жалғыз болу арқылы. Апа! Әмірдің апасы екенін қайдан біліпті? Біреумен шатастырған ғой. Не болғанда да? Кемаль, Әмір мен Галиптің бізден жасырған үйлерін тапқан екен. Ал маған мына суреттерді неге жіберді? Жіберген адамның мақсаты не? Хал-дәрменім қалмады, әке. Шынымды айтсам, Кемаль келгелі өмірімде көп өзгеріс болды. Бәрінен бұрын осыдан қорқып ем. Әмір енді бұрынғысынан да қауіпті адамға айналады. Бізге не айтқысы келгені жұмбақ біреу бар. Мүмкін Әмір сияқты қорқынышты біреу шығар. Кемаль менің өткен өмірімді ақтаруға көшті. Шындыққа көзін жеткізбейінше тоқтамас. Жылдар бойы өзіне беймәлім болып келген шындықты байқады. Енді соның сырын ашпақшы. Мүмкін, бізге де беймәлім сыр бар шығар. Меніңше Әмір бізден әлі де бірдеңе жасырып жүр. Бірақ оны әлгі флешкаларда деп айта алмайым. Әмірдің айтқанында, егер өзін әлдегімдер сол жазбалармен қорқытып жүрсе, оларды неге жасырады? Бізді бопсалау үшін. Сол түні бізге жазбаларды көрсетіп жатқанда, Кемаль екеуіңнің арақатынасың туралы біраз сұрақ қойды. Не? Егер айтпасақ, Озанды полицияға хабарлаймыз деп қорқытты. Мен мұнда қылмыстарыңды жасырып жабуға тырысып жатырмын. Ал сендер маған өтірік айтуларыңды қояр емессіңдер деді. Сосын саған ескерту жасамақ болғаным үшін Озанды пайдаланып, бізді жазалады. Қалай сонда, әке? Жазалағаны несі? Есте сақтау қабілетімізді жақсарту үшін Озанды бірнеше сағат бөлімшеге қамап қойды.
Айуан. Яғни, біреулер оны сол жазбалармен бопсалап жүрген күннің өзінде, оларды бізге қарсы көз ырғып пайдаланбақ. Бірақ Кемалдың айтқаны рас болса, яғни жазбалар Галиптің қолына түскен болса, онда ол бұл көздерінен айырылады. Әке, Кемаль дейм, Кемаль. Уайымдама алтыным. Кемаль оларды Галиптен ала алмайды. Егер флешкаларда сол түн туралы мәлімет бар рас болса, Галип оларды тірі жанға бермейді. Қымбаттым. Кеттік. Қайда? Қаланың сыртына. Көп болады. Ақ шіркін, неткен сымбат дедің. Не болды, пірадар? Жолыңнан адасып қалған сияқтысың. Иә, бір жерді іздеп жүредім. Бірақ қателесіп келдім ау деймін. Жақындамаңдар. Жақындамаңдар. Маған сенен де мықтыраға керек. Мені үстеріңнен қарайтын адамға барыңдар. Хусейн, су тегінге алдық. Иә, солай. Болды. Қызымыздың керек жарағын тезірек алып бітіруіміз керек. Тезірек. Шынымды айтсам, мен дәл осылай тез болады деп ойламадым, Хусейн. Оқуын оқып, тоқуын болғасын ұзатармыз дейтінмін. Асықпа, бәйбіше, асықпа. Олай деуге әлерде. Алдымен келсін, құда түссін. Мен келдім. Келе ғой, қызым. Міне саған не алғанымды көрдің бе? Не алдың? Мұналарды көрдің бе, қызым? Олар не? Жасауың, қызым, жасауың. Мен... керек емес. Енді бәрі кеш, қызым. Саған құда түсіп келе жатыр. Апаңдікі дұрыс. Ялма, қызым. Бәріміз білеміз, бұл туралы қысылмай сөйлесе берсек болады.
Мен тұрмысқа шықпайым. Салихты сүймейм. Оған да, басқаға да тұрмысқа шыққым келмейді. Мен көп сұрамайым. Сен сияқтылар мұнда келе бермейді. Қорқақ. Жүрек жұтқан екенсің. Бірақ біздің ауданда батырлығыңнан түк шықпайды. Сені менен де қауіпті қылған. Немесе былай айтайын. Мына ауданда, менің аудамнан қауіпті қылған нәрсенің маған да, сендерге де қатысы жоқ. Олай болса мен неден? Және кімнен қорқайын? Соны айтшы маған. Зехир деп атайды мені. Кемаль. Бұны неге істейін, Кемаль бауырым? Өте қиын шаруа. Осы уақытқа дейін ақша үшін басымызды қауып кетігіп істеген істеріміз де қиын. Ендеше не үшін істейік? Олар менің бақытымды ұрлады, бауырым. Кегімді алатын уақыт жетті. Мен де олардан шындықты ұрлайын. Бірақ менің мұндайдан хабарым жоқ. Егер сен бұл істің маманы болсаң, маған шындықты табуға көмектесесің. Байқаймын, өзіңнің де ішің пысқан сияқты. Үсті-үстіне жеңіп жатырсың. Басқалардың жеңуіне мүмкіндік бермейсің. Әрі өзіңде сергіп қаларсың. Кел отыр. Шайымызды ішіп кет. Әңгіменің төтесіне көшейік. Алайт, үй қайда? Құлағым сенде. Тоқта мына жерге. Не болып жатыр, Нихан? Маған бәрін айтып бересің. Нені?
Сені кім боп салап жүр, Әмір? Сен қайдан естідің? Қайдан естіген маңызды емес. Бәріміздің басымызды қауіпке тығып жүрсің. Сол түнді білетін біреу бар. Құлағым сенде, Әмір. Әмір, Иә, бар. қашаннан бері бар? Кім? Бұны не үшін істеп жүр? Білмейм, Нихан, білмейм. Мен тек бізді қорғап, сырымызды сақтау үшін оған жем болып жүрмін. Қашаннан бері дейм. 5 жылдан бері. Саған сенбейтінімді білесің ғой. Оған ешкім әлім жоқ. Сені боп салап жүрсе, бізді боп салап жүрсе, неге сол жазбалармен апам мен әкемді қорқыттың? Аузында сөз тұрмайтын адамдарға солай істемесе болмайды. Өлтірем сен, Әмір. Егер оларға бірдеңе десең, қылдай қиянат қылсаң, мазаларын алсаң, өлтірем сен, Әмір. Қит етсе қоқан-лоқы көрсетіп шыға келетін қылығыңнан, жұртты қорқытып үркітуіңнен, лас істеріңнен, тіпті өзіңнен тойып біттік. Жазбалар қайда? Маған көрсетесің. Оны көріп қайтесің. Сол түнге қайтып барудың не қажеті бар? Флешкаларды маған бересің, Әмір. Бере алмаймын. Неге? Бәрін өшіріп тастадым. Өтірік айтасың. Саған қашан өтірік айттым, Нихан? Қашан? Маған флешкаларды әкеп бересің. Оларды өзім өшірем. Өшіре алмайсың. Бәрібір басқасын жібереді. Үнемі жаңаларын жіберіп отырады. Қап қиын болған екен. Аяп кеттім ғой сені. Енді менің де бұл іске қатысым бар. Өзіңе келген жазбалардың бәрін маған көрсетесің. Не жасырып жүргеніңді мүмкін сонда түсінермін. Кемал, Не болды, апа? балам, үйге келе ғой. Зейнеп бізге бірдеңе айтам дейді. Жарайды, қазір барам. Тиме дейді, түйеде еттіңдер. Қызды кім айттырмайды, қымызды кім ішпейді деген. Қызымыз Салихтың бетін қайтарды екен деп, көз жасымызды төгейткенді. Ой, Аллай. Қой, балам. Мен ағам келгенше бөлмемде болам. Biraz odamda. Мына фирмаларды әбден ығырымды шығарды. Мазамды май ішкендей қылды ғой. Телефон алғансың ба? Иә. Соңғы шыққаны. Балам, неге қарыздана бересің, айтшы. Айттым ғой, әке. Несие алдық деген жоқпын ба? Демек, әр банкте әртүрлі болғаны. Өз ақшам алдым, уайымдама. Қарыз ол, балам, қарыз. Несие дегенің қарыз. Ер жігіттің қамшысы несие деген, әке. Қандай жап жассың?
Маған неге бұлай істейсің? Ту, мынау да қайтпайды екен. Озан қайдасына? Бөлмесінде Нихан ханым. Мен барып қарап қайтайын. Көрмегелі көп болып еді. Әлі азғыра алмай жүр екенсің ғой. Ал ғане, ал. Не керек? Тұтқаны неге көтермейсің? Неге бұлай істейсің? Демек, маған керегің болмағаны. Сол ғой, е? Соны сүйесің. Әлгі Салих бет кім еді? Сені де, оны да басқанын да сүймеймін. Сосын, саған не үшін есеп беруім керек? Ешкімді сүймеймін деймін. Ешкімді сүймеймін. Жетер енді. Оған неге маза бермейсің, Озан? Бұл туралы қанша рет сөйлестік. Осы қылығың өзіңе жараса ма? Неге түсінбейсің, ол басқаны сүйеді? Жоқ, оны да сүймейді. Озан. Жаным, тыңдашы, біреуді қинап бақытты бола алмайсың. Жарайды, оның басқаны сүйетінін мойындағың келмейтінін білем. Бірақ шындық осы, Озан, ол қыз басқамен атастырылды. Жоқ, олай емес. Маған оны да сүймейм деді. Оның жүрегінде басқа біреу бар, мүлде басқа біреу. Зейнеп, сен бізбен ойын ойнап жүрсің бе? Аға, мен ешкіммен ойнап жүрген жоқпын. Ол өз-өзімен... Әке, өтінен бізді оңаша қалдырасыңдар ма? Үшеуміз сөйлесейік. Жүр, бәйбіше. Таза ауа жұтып қайтайық. Әке, ренжіп қалған жоқсың ба? Сендерден қысылып айта алмай отырған шығар дедім. Түсінігіңнен айналдым. Әрине ренжімедім. Керісінше, бұл неге менің ойыма келмеген дедім. Рахмет, әке. Еңсеңді түсірме, жаным. Ішіңде не бар бәрін айт. Мен сені қолдайым. Әрине солай істейм, аға. Басымды кесіп алмайтын шығар. Иә, Зейнеп ханым. Құлағымыз сенде. Неге тұрмысқа шықпайын дедің? Неге айнып қалдың? Қане, жауап бер. Айтатын ештеңе жоқ, аға. Салихқа шықпайым. Яғни онымен бірге болуы мүмкін емес. Я Аллам, өзің сабыр бере көр. Онда оған сонша жылдан бері неге үміт бердің? Оған кім үміт беріпті, аға? Ол үнемі қалжыңдап сен алам дейтін. Мен жай күліп қоя салатынмын. Тыңда, Зейнеп. Адамның көңілін қалдыруға, әсіресе өзіңді сүйген адамның көңілін қалдыруға болмайды, алтыным. Обал емес пе? Сонда қалай, жұрттың көңіліне қарап, қарындасымызды күштеп күйеуге берейік пе? Олай деп отырғам жоқ, аға. Онда не? Салихтың бұдан хабары бар ма деймін? Баланың басын неге қатырасың деймін? Ата-анасы соны жақтан құда түсуге келе жатыр. Неге ертерек айтпадың? Айта алмадым. Әлі ерте деп айттым. Зейнеп, ерте деген басқа. Мұны айтып отырғаның басқа. Салих басқаша түсініп қалған шығар, мен де солай түсініп. Өзіңе де айтқан жоқпын ба, үй болу оңай емес. Жүрексініп жүргеніңді білем деп айтпадың ба, Зейнеп? Неге үндемедің? Неге айтпадың? Аға, босқа шаршамай-ақ қой. Мен шешімімді шығардым. Ол да босқа қиялданбауы керек еді. Жақсы онда. Салихқа өзің барып, көңіліне келмейтіндей қылып жеткізерсің. Ой, пырмая. Неге көңіліне қарау керек? Саған тұрмысқа шыққым келмейді дейді, бітті.
Оның үстіне әлі ештеңе нақтыланбаған. Тіпті сақина да салмаған. Басқа ешқандай себебі жоқ па? Жоқ аға, тұрмысқа шыққым келмейді. Зейнеп маған қара. Қара, міне көзіме қарай алмай отырсың. Менен жасырған ештеңең жоқ па? Не жасарсың, Кемал, не жасыруы мүмкін? Яғни басқа бір жігіт. Бәлкім курстасың ба біреу? Жоқ. Жоқ аға. Жетер енді жоқ деді ғой, қинай берме. Әрі мен бар емеспін бе, оған өзім бас көз болам. Өзім қамқор болып жүрмін. Мен де ағасымын, менің де сұрауға қақым бар. Сұрама аға, рас айтам, сұрама. Тойдың бәрінен. Нихандардың үйінің дәл түбіне көшіп алдың. Неге сөйттің деп сұрадық па? Неге ол жерге көшіп бардың деп сұрадық па? Зейнеп. Бұл үйде маған бұл сұрақты қоятын адам сен емессің. Сұрайды әрине, сұрайды. Оныкі де дұрыс. Аға, қателесесің. Қарындасымыз бүгін болмаса ертең бірдеңеге ұшыраса, біз жауап береміз. Салих екеуін естіп, көңілім жайланып еді. Енді қайта уайым болды. Болды, Кемал. Қой енді, жетер. Біздің өмірімізге араласқанды ғой, бауырым. Араласпа, жетер енді. Неге араласпайым? Араласпа, мен екеуіңнің де ағаларың емеспін бе? Бәріміз қыспақ қалған соң не істерін білмей қалды. Сен келмей тұрғанда бұлай емес еді. Саған еркелеп жүр. Сен араласпа. Мен оны өзім орнына қоям. Түсінікті ме? Аға. Мен Зейнеп үшін қорқам. Қорқпа. Айтқанымды қыл, араласпа. Зейнепке жалғыз сен емес. Мен де жауаптымын. Тұрмысқа шыққым келмейді деді ме, болды. Қинама. Біреуің бар ма, бірдеңе жасырып жүрсің бе деген сұрақтардың не керегі бар? Ой, Аллай. Біз өз жамауымызды өзіміз жамай аламыз. Түсіндің бе? Жаңада айтқанымдай, Зейнеп менің де жауапкершілігімде. Аға, егер Зейнептің бір талшасына зарар келсе, ісім сенімен болады. Айтпады деме. Ештеңе болмайды. Мен бармын. Айтпақшы, егер басқалардың сезіммен ойнама деп айту керек болса, оны да айтармыз. Сен өз шаруаңмен айналыс. Кемал, сен енді бізден алыстасың. Бүйте берсең, бәрін білдіресің. Мен алыста деп кім айттаға? Мен алыстатқан сенсің. Қарындасыма қатысты бірдеңе дейін десем аузымды аштырмадың. Басқалардың сезіммен ойнауға болмайды деп қалай айтасың? Оған бұны қалай түсіндіресің? Сен менің сезіммен ойнап жүрсің, аға. Маған тас атқылаудан жалықпадың ба? Тас екеш тастың өзі жалықты. Әмір, сәлем. Әмір? Қызық екен. Бауырым, оперативті болуымыз керек. Кіруін кірерміз. Бірақ ұсталып қалуымыз мүмкін.
Онда ойларын басқа жаққа бұрайық. Қалай сонда? Мысалы, мен іште болсам. Не айтқың келгеніңді түсінбедім. Қазір іште қонақтар бар деп ойла. Яғни үйде сапырылысқан адам бар деп ойла. Зейнептен аулақ жүр әмір. Барлау агенттігіне жұмысқа тұрғансың ба? Ол қыздан аулақ жүресің. Сенің не шаруаң бар? Зейнеппен жатам ба? Банумен жатам ба? Айшамен жатам ба? Не шадағың бар? Әлде Кемал мырзаның қарындасының абыройы, Кемал мырзаның абыройы болған үшін уайымдап тұрсың ба? Сенен жеркенем. Осы уақытқа дейін дәл бұлай төмендемеп едің. Әсерлі шықпады. Қанша рет төмендегенімді жазсақ, бұл тізімнің соңы болар еді. Ол қыздың маңына жоламайсың, әмір. Әйтпесе не болады? Әйтпесе басқаша сөйлесеміз. Бұл нөмірмен қазір байланысу мүмкін емес. Асу, шетелдік серіктестермен өткізетін кездесу жайлы не шештің? Кеш ұйымдастыруды ойлап тұрмын. Коктейль кеш сияқты. Тамақтың түр-түрі, музыка. Өткізетін орын іздеп жүрмін. Менен хабар күт. Өйткені басқа бір жоспарым бар. Жарайды. Жағдай қалай? Аға, үйден шығып барады. Ешқандай сөмке жоқ. Дәл мен ойлағандай болды. Үйге тастап кетті. Не істейміз? Жоспарыңызды жалғастырамыз ба? Жалғастырамыз. Менен хабар күт. Жақсы. Салих, Келдің бе, гүлім? Өткенді ойлап, ойға шомып кетіппін. Сені көру үшін мына лицейге қаншама рет келгенімді ойлап көрдің бе? жоқ. Мен тіпті өз оқуыма дәл олай жиі бармаған шығармын. Салих, мұның не? Онда тұрған не бар? Сен менің қалыңдығымсың. Көрген адам көре берсін. Осы сәтті қанша жыл күттім десеңші. Мына жолда қолыңнан ұстап жүрмесем, бекер өмір сүргенім. Не болды, Зейнеп? Саған тұрмысқа шықпайым. Жарай жаным, бұл жайлы сөйлестік қой. Ешқайда асықпаймыз. Күтуге үйреніп қалдым. Университетті оқып бітірген шыдаймыз. Жар. Жоқ, Салих. Қазір де, кейін де саған тұрмысқа шығатын ойым жоқ. Екеуміз ешқашан үйленбейміз. Не айтып кеттің? Өкінішті. Өкінішті дегенің қалай? Бұл қалай? Мазағың ба? Көздеген мақсатың не? Шет пұшпақтамай турасын айт. Не дегің келіп тұр,
Мен сені сүймеймін. Енді ғана есіңді жейдің ба? Әлде ақылыңнан алжастыратын басқа біреуді жолықтырдың ба? Болды, Салих. Сұрақтың астын ала бермеш. Не істеуім керек еді? Сен ренжімесең болды деп ұсынысыңды қабылдауым керек пе? Балалық шағымыздан бері дос болдық. Осы күнге дейін жалғасын тапты. Ал қазір екеуміз де есейдік. Саған да өзіме де әділетсіздік жасағым келмейді. Екеуміздің игілігіміз үшін. Игілігіміз үшін бе? Өзің түсінетін шығарсың деп осы уақытқа дейін күттім. Бірақ түсінбедің, болмады. Салих, тыңдашы, білем, маған қатты ашулысың, ренжілісің. Алайда уақыт өте келе дұрыс дегеніме көзің жетеді. Мен емес. Сен көз жеткізесің. Менсінбей кеткен Салихтың махаббатын ешкімнен таба алмаған кезде түсінетін боласың. Сені дәл мендей сүйетін адамды жер-көктен кезіктіре алмайсың. Жер-жерде мен іздейтін боласың. Саған бір кеңес айтайын. Ешқашан өкінуші болма. Бұдан бұлай өмірімнің соңына дейін жүрегімде саған орын жоқ. Өз-өзіңе кел, Зейнеп. Қараш, тағы бір кедергіні артта қалдырдың. Енді басың бос. Еркінсің. Ұлы махаббатқа жол ашық. Аш. Әмір мырза, кешірім өтінем. Галип мырзаның бұйрығы бар. Не қылған бұйрық? Не ғой, мырза, өзі жоқ кезде сізді үйге кіргізуге тыйым салды. Сонымен? Кешіріңіз дегенмен, сізді ішке кіргіз алмаймыз. Маған кім бөгет болады, сендер ме? Жоқ, мырзам, әкеңіз айтқан. Мен тек қана сол кісінің бұйрығын орындаймын. Бүгін кездесе аламыз ба? Сырттамын, біраз уақытым бар. Алло? Алло, Зейнеп. Кешеде саған хабарласқан ем, бірақ ала алмадым. Қалайсың? Қазір бос емеспін. Шұғыл шаруа ма? Иә, шұғыл. Сенімен дереу кездесуім керек. Негізі шаруаларым бар еді, дегенмен... Жарайды, ендеше қай жерде жүргеніңді айт, барып сені алып кетейін. Тыныштық па, бірдеңе болып қалды ма? Көзбе-көз сөйлесеміз, Зейнеп. Нақты қай жердесің? Жарайды, жақсы.
Қазір барам. Галип мырзаға келгенді хабарла. Галип мырза Әмір мырзаның кеңсесінде. Дәл солай, осылай жалғастыра беріңдер. Мен айтпайынша әмірді үйге кіргізбейсіңдер. Қазір. Тыңдап тұрмын. Жарайды, келсін. Кемал мырза, қош келдіңіз. Hoş geldiniz. Бұл жол солай болып тұр. Кофе? Иә. Тамаша, өтінем. Қазым бізге 2 кофе әкелші. Ниханжан? Алло, Ләйлә. Бүгін кездесеміз деп келіскен едік, бірақ шұғыл шаруам шығып қалды. Босаған кезде хабарлассам бола ма? Болады әрине. Ешқандай мәселе жоқ шығар. Жоқ деп үміттенем. Teşekkürler. Көп рахмет. Рахмет. Ас болсын. Сеніміңізге рахмет. Бұл іске қатысты бір шама түсінбестіктер болды. Одан бетер. Ұлыңыздың ойынын тоқтатпағанымда беделімен бостандығымнан айырылатын едім. Дұрыс айтасыз, әмірдікі қате болды. Өзінің шалыс басқанын түсінді. Қазір соның зардабын тартып жатыр. Маған сеніңіз, қайтып келген соң бәрі бұрынғыдай болады. Сізге кепілдік берем. Әмір мырза компанияға қайтып келеме жоқ па, оны басқарма кеңес шешеді. Бірақ мен бірлесіп істеп жатқан жобаға Әмір мырзаның араласуына қарсымын. Тыңдаңыз, Кемал мырза, өзіңіз де білесіз. Мен бір нәрсені ғана білем. Әлгі құжаттар мен куәгерді алып полицияға барсам болатын еді. Немесе сізге ескертпей ұлыңыздың әдісін қолданып, өзім ақ шеше салар едім. Лицензияңыздан ғана емес, ақшаңыздан да айырылып қалатын едіңіз. Әлде бір-ақ сәтте беделіңізді түсіру үшін басшылыққа хабарлассам болатын еді. Галип мырза, мен бұның ешқайсысын істеген жоқпын. Ұлыңыздың қателігін компанияға кірістіргім келмеді. Я, сіз адамгершілігі мол адам ретінде дұрыс жолды таңдадыңыз. Мен осы кеменің капитаны ретінде сізге тағы бір мүмкіндік бердім. Сіз оның орнын толтырдыңыз. Бұдан былай сеніміме ие болу ұлыңыздың міндеті. Келгелі бері басқа нәрселерді айтып, сізге негізгі мәселені айтуды ұмытып кетіппін. Сізді кешкі асқа шақырғым келеді. Солай ма? Қандай? Шетелден келген серіктесіміз кетпей тұрып, Көзжоғлы холдинг атынан кешкі ас ұйымдастырғым келеді. Яғни, Әмір мырзаның жоқтығын білдіртпес үшін. Әрине, табылған ақылы. Аталған шараны ертең кешке үйімде өткізсем деймін. Жоқ, Көзжоғлы холдингінің атынан ұйымдастырылған кез келген шара қожайындардың үйінде өтуі тиіс. Кешкі ас менің үйімде болады, қарсылық қабылданбайды. Қуана. Бүгін Әмір мырза келмей ме? Өкінішке орай. Кемал мырза мен бармын. Әмір мырза...
Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жұмыс кестеңіз қауырт болғандықтан қатыспайтыныңызды айтқан еді. Бәрін реттеп келдім. Алло, Дайынсың ба? әлбетте дайынмын. Бәрін реттеп қойдым. Ертең түнде бұл шаруа аяқталады. Кездесуге келіскенің үшін көп рахмет, Зейнеп. Ештеңе етпейді. Осыншалық шұғыл болатындай не айтпақсың? Соны білгім келеді. Бір жерге барайық, ұзақ сөйлесеміз. Осы жерде сөйлесе берсек болмай ма? Өйткені менің басқа шаруам бар. Менің айтатындарым сенің шаруаңнан да маңызды. Ақыры келді ау. Сізді күтіп отырмыз, Кемал мырза. Қайда жүрсіз? Мен уақытында келдім. Ал сіз орынсыз уақытта қайтып келіпсіз. Шынымен де кетіп қалды деп ойламаған боларсыз. Еңбекқорлықтың белгісі демалып жата алмаймын. Бәрінен де бұрын сіз жақсы түсінетін шығарсыз, солай ма? Сіз де маған түсіністікпен қарасаңыз ғой. Бүкіл мәселеңізді тыңдауға сөз берем. Бірақ алдымен мына жиналысты аяқтайық. Серіктестерімізді күттірмейік. Қандай өкілеттікпен? Әмір мырза, жұмыс кестесі тығыз болғандықтан, бұл жобадан бас тартқан болатын. Егер бақылаушы ретінде қатсам десеңіз өтінем. Мына жерге отырыңыз. Керек емес. Егер өкініп тұрсаңыз, айтсаңыз болады. Сізді кешірем. Атама. Әмір жолы ешқашан өкінбейді. Көреміз. Ханымдар мен мырзалар, келесі жиналыста көріскенше. Көріскенше. Енді бастасақ болады. Алдымен мынаны ескертіп қояйын. Қоятын сұрағыма қалай жауап берсең де, бұл тек екеуміздің арамызда қалады. Кемалға мүлдем айтпаймын. Сол себепті де өтіне маған шыныңды айт. Әмірмен кездесіп жүрсіңдер ме? Жоқ. Өтірік айтпа, Зейнеп. Әмірге қоңырау соққаныңды көрдім. Бұған дейін де сенен сұраған болатынмын. Неге өтірік айтасың? Өтірік емес. Ендеше неге сенбей отырмын? Ақыры сенбейді екенсің, онда бұл жерде қалғанымнан еш пайда жоқ. Бұл жолы менен оңайшылықпен құтыла алмайсың, Зейнеп. Әмір екеуіңнің араларыңда бір байланыс барын білем. Қазір маған бәрін басынан бастап айтып бересің.
Бұл ойынды доғар. Шұғыл түрде директорлар кеңесін жинап, шешіміңді өзгерт. Мені компанияға қайта келуіме бұйрық шығар. Ана Кемал Сойдеренің көзін құртпайынша ешқайда кетпей. Компанияға қайтып келесің, алайда қол қою мүмкіндігіңнен айырыласың. Сонда Әмір Қожоғлының рөлін сомдап жүресің дейсің бе? Ойланып өз-өзіңе кел. Бұрынғыдан да мықты болған кезіңде бар құқығыңа қайта ие боласың. Ана иттің кесірінен ұлыңды масқара еттің. Намысымды таптадың. Өз компаниямда қызметтен шеттетілдім. Осылай істеуге өзің мәжбүрледің. Сенің кесірінен дұшпанымның алдында қарабет болдым. Дұшпаныңды жеңгің келсе, онымен бір үстел басында отыруды үйрен. Қалай? Қателігіңді мойындағандай кейіп таныт. Тым құрғанда осыны істей алатын шығарсың. Ешқашан. Мен сенің ұлыңмын. Біз қателігімізді мойындамаймыз, және уақыт өте келе қателігіміз дұрыс болып шығады. Осы күнге дейін солай болған. Сен алдымен өзіңе қарап ал. Туған ұлыңды қолдаудың орнына қорлап отырсың. Әлгі ақымақтың кесірінен мені компанияға кіргізбей қойдың. Бұл бір. Бүгін үйге кіруге тыйым салдың. Бұл екі. Бер қара, ол флешкалар менде болады. Бұл соңғы мүмкіндігің әке. Олыңнан тағы да теріс айналатын болсаң, оны бір жола жоғалтасың. Қайдасың? Сен алып кетейін. Бұны қайдан шығарғаныңды түсінсем бұйырмасын. Менің Әмір Қожоғлымен қандай байланысым болуы мүмкін? Оған қоса үйленген отбасылы адам. Қызықсың. Кетуім керек. Мен әлі сөзімді аяқтағам жоқ. Ал менің басқа айтарым жоқ. Бостан-босқа дүрлігіп жүрсің. Сен сұрақтың астын алмай-ақ қояйын, Зейнеп. Әмірді қандай адам деп ойлайтыныңды, сені қалай алдап уысына түсіргенін білмеймін. Бірақ Әмір бұл өмірдегі ең қауіпті, екі жүзді, сенімсіз адамдардың бірі. Кемалға зиян келтіру үшін сені пайдалануы әбден мүмкін, Зейнеп. Еш ойланбастан жаныңды жаралауға дайын. Мүмкін қателесетін шығарсың. Яғни кездесіп жүргендеріңді мойындайсың ғой. Жоқ, ештеңені мойындаған жоқпын, Нихан. Тыңдашы. Осының бәрін сені ойлағандықтан айтып отырмын. Сені сіңлімдей көргендіктен ескертіп отырмын. Сіңліңдей ме? Талай жыл Кемалдың қарындасы болғандықтан ғана амал жоқтан әрең кездесіп жүрген Зейнеп енді сіңлің бола қалды ма? Зейнеп, қателесесің. Тыңда, кейін қатты өкінетін боласың. Әмір екеуміздің арамызда ештеңе жоқ. Тіпті болған күннің өзінде мен бала емеспін. Бұл өз өмірім. Сенің қамқорлығыңа зәру емеспін. Ағаң Әмірмен жай ғана амандасқаныңды естісе не болатын білесің бе? Не болатынын тіпті ойлаудың өзі қиын. Қазір байқамайтын шығарсың, бірақ кейін жаның ауыратын болады. Бәрін біле тұра, бұныңа жол бермеспін. Бөгет болу үшін қолымнан келгенін істеймін. Сен сияқты әпкенің маған қажеті жоқ. Жала жаппасаң болды. Ақылға қонымсыз әңгіме айтып, бәрін аяқтарынан тік тұрғызба, өтінем.
Ал енді кетуім керек. Сау бол. Сәлеметсіз бе? Сізге мыналарда келіп едім. Міне. Алыңыз, өтінем. Қажеті жоқ еді. Олай демеңіз, үйде тұрсын. Керек боп қалады. Сыртқа көп шыға бермейсіз ғой. Бәлкім, бірдеңе болмай қалса... Рахмет. Егер көмегім қажет болса, айта беріңіз. Қысылмаңыз. Жоқ. Айтпақшы, үйде бұзылып қалған жөндейтін бірдеңелер жоқ па? Жоқ. Дәрілеріңіз түгел ме? Жарайды, ендеше істейтін ештеңе жоқ болса, мен кете берейін. Негізінде бірдеңе бар. Тыңдап тұрмын. Айта беріңіз. Мен серуендеп қайтасың ба? Әрине, бас тартуға бола ма? Сізде біраз таза ауа жұтып қайтасыз. Пайдасы тиеді деген ғой. Енді шекір. Қазір киімімді ауыстырып шығам. Жарайды. Көріскенше. Әмір көз жоғлысыз жақсы бір жиналыс болды. Қалаған кезінде келіп кет алмайтынын түсінуге тиіс. Бүгін Әмірдің ашуына одан сайын тигеніңді білетін шығарсың. Көлігің осында ма? Иә. Тыңдап тұрым. Бауырым, жағдайың қалай? Бәрі жақсы ма? Зейнептің ойын білдім. Сөйлестіңдер ғой. Солай болды. Қайғыма ортақтасу үшін хабарластың ба? Жоқ. Жағдайыңды білгім келді. Кеттік бе? Жақсымын. Рахмет. Он жорғам түскен жоқ. Зорлықпен сүйгіз алмайсың. Зейнеп қаламаса, мәселе осымен бітті. Қайдасың? Қазір барам, шеріңді тарқатарсың. Жоқ, менің шаруаларым бар. Салихтың болмаса жүзіңді көріп қайтайын. Бүгін мені мазаламай қой, бауырым. Жақсы, кейін кездесерміз. Жарайды, бауырым. Бүгін жағдайыңыз жақсарып қалған сияқты. Иә, өтірікті айта алмайсың. Әмір сені қалай жұмыс қалып жүр? Адалдығым үшін шығар, білмеймін. Қызық. Несі қызық? Әмірді танығанда не айтқым келгенін түсінесің. Әрине, бәрі сырттан қарағандай бола бермейді. Мысалы, мен сіздерді бір-біріңізге жақын деп ойлап едім. Яғни, газет бетінен суреттеріңізді көрген соң, сондай ой қалыптасты. Аз уақыт қана солай болды. Әмірмен жұмыс істеп жүргеніңе қанша болды? Енді бастадым. Сіздің бірге жұмыс істегеніңізге көп болды ма?
шынайы бет бейнесін көретіндей уақыт болды. Сен ниеті түзу адамға ұқсайсың. Әмірмен жұмыс істеген кезде абай бол. Уайымдамаңыз. Қажет болса мен де қулығымды асыра аламын. Солай ақ болсын. Месут ақырын айда. Ақырын. Тоқта. Күте тұр. Осында күт жарай ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіңдер ме? Көлікпен кетіп бара жатып сендерді көріп қалдым да, амандасайын деп тоқтадым. Дұрыс дедіңіз. Ағаңызға рахмет. Жалғыз қалдырмау үшін менімен серуендеуге шықты. Сендердің дос екендеріңді білмеппін. Көп болмады. Әмірге жұмыс істегелі бері достасып кеттік. Егер сұрағыңды қойып болсаң, біз кетейік. Саған барудың қажеті жоқ. Мына жерден ары қарай Шаштаразға барам. Көріскенше. Сау болыңыз. Әмірмен жұмыс істеп жүрсің бе? Онда тұрған не бар? Қандай қабілетің бар, аға? Ол жағында шаруаң болмасын. Қалай болмайды? Тоқтай тұр, аға. Сен ешқандай да несие алған жоқсың. Ақшаны әмірден сұрап алдың. Ақша алам деп тұзағына түсіп жүрсің бе, аға? Өзің тым көп біледі екенсің, бірден біліп қойдың. Ендеше сен не үшін жұмыс қалады? Оны ойламадың ба? Айналасындағы адамдардан табалмаған қасиетті менің бойымнан көргендіктен, бауырым. Аға, ол қандай қасиет екен? Адалдық. Қызыл сөзбен басыңды айналдырып жүрме? Костюм шалбар әперіп қалтаңа 2-3 тиын салып уысына түсірді ме? Бауырым, байқап сөйле, өзімді әрең ұстап тұрмын. Не айтсаң да ойланып сөйле, Кемал. Көзіңді аш, аға. Аш, бұрыс жолға түсіп барасың. Тоқтай тұрш. Сенің уайымыңа менің не қатысым бар, а? Ол екеуміздің арамызда өшпенділік бар ма? Жоқ. Ол адам менің дұшпаным. Осыны түсінбей қойдың ғой. Ақша беріп сен алдап жүр, қалай байқамайсың? Ақша мені мүлдем қызықтырмайды, арыстаным. Отбасында көрмеген сенімділікті сол адамнан көрдім. Өмірімді алғаш рет біреу маған сенім артып отыр. Мен оны ұятқа қалдырмайым. Босқа өре болмай-ақ қой. Бұдан бұлай ешкім менің жолыма тосқауыл бола алмайды. Сенің таңдаған жолың дұрыс емес. Сен араласпа, жетер. Араласам, араласпайсың. Тыныш. Аға, есіңді жи. Керісінше сен өз орныңды біл, бауырым. Мен ешкімнің ақылына мұқтаж емеспін. Әсіресе сенің. Досымды бауырыңа басқан жылан миыңды әбден улап тастапты. Оны өзің байқамайсың. Анық қанығына көзіңді жеткізген кезде кеш боп жүрмесін. Аға, сен мұнда не істеп жүрсің? Ағаңызға қарыздармыз. Апат кезінде оқиға орында болыпты. Аға, сен ол жерде не істеп жүрсің? Жұмысқа бара жатқанбыз. Кіммен? Яғни, өзім бара жатқам. Аға, менен ештеңе жасырып тұрған жоқсың ба? Бауырым, сенен нені жасырам? Алло? Нихан, әкең апатқа түскен күні кімнің қаққанын көріп бе?
Жоқ, неге сұрадың? Жай білгім келіп. Жақсы, ал өз-өзіне келген соң ештеңе есіне түспеді ме? Өкінішке орай. Көлікті көрген бойда бірден қағып кеткен. Кемал, әмір саған зиянын тигізу үшін бауырларыңды пайдаланып жүрме деп қорқам. Тарық жайлы біліп қойдың ба? Тарыққа не болды? Әмірдің қол астында жұмыс істей бастапты. Бауырың арқылы қорқытып, сен өзіне бағындырғысы келеді. Мені де дәл солай тізе бүктірем деп ойлайды. Бірақ қателеседі. Жарайды. Сонда да өзіңе абай бол. Түсіндің бе? Көріскенше. Ана жерден кері бұрыл, Месут. Компанияға бармаймыз, үйге қайтамыз. Бір науқас адамның көңілін сұрап қайту керек. Жақсы, мырза. Бәрі дұрыс па? Маған жамандық ойлауың мүмкін бе? Не? Әдейі жүрегімді жаралауың мүмкін бе? Мүмкін емес. Саған олай істей алмайым. Ойың сансақта көрінеді. Айтқаны не болды? Ішіңде сақтап қалсаң екеумізге де кесір тиеді. Ең құрығанда жауап беруге хақым бар шығар. Бүгін... Е, бүгін? Нихан менімен сөйлесуге келді. Содан? Менімен ағамнан өш алу үшін кездесіп жүргеніңді айтты. Маған Ниханның сөзін қайталамай қой, сұлуым. Одан да мынаны айт. Саған осылай ғашықтық көзбен қараған адамнан зиян келе ме? Соны айтшы. Келмейді. Мен сендей бейгүнә қыздың қадірін білем. Кішкентайым мен. Ондай сезімді бұрын соңды басымнан өткеріп көрмеппін. Шынайы махаббатты кездестірдім. Егер сенде ондай сезім болмаса... Жоқ. Мен де саған ғашықпын. Тағы да қайталашы. Естідің ғой. Үнемі айтып жүр. Мен ғашық екеніңді әрдайым естігім келеді. Сені сүйем. Қайда барамыз? Ренжімесең, бүгін үйге қайтайын. Соңғы кездері үйдегі жағдай мәз емес. Сен не десең сол болады.
ешкім бізді айыра алмайды, жарай ма? Өйткені мен де барым салам. Жарайды. Қай жерден тастап кетейін? Ана автобус аялдамасынан түсіп қалайын. Жақсы. Zeynep. Zeynep. Zeynep'im. Zeynep. Zeynep'im. Zeynep. Салих аға, Ah, жүріңіз сізді үйіңізге жеткізіп тастайын аға. Kemal meni мұндай күйде көрмесін. Бауырым мені мына күйімде көрмесін. Фильмді қазақ тіліне аударған Қазақстан ұлттық телеарнасы 2020 жыл. Басыңыздағы жағдаймен айтқан сөзімді жақсылап таразылаңыз. Бәлкім, бір жіптің ұшын ұстарсыз. Уақыт өткен сайын мені таңғалдырып келесің, Кемал. Ертең Бүгін түнде мені хабар күтіңдер. Бұл Кемалды жедел жәрдеммен жіберетін уақыт келді. үйде болыңыз. Шексіз сезім телехикаясын көріңіз.